біздің директор, Талдар жоғары медицина колледжінің директор, медицина ғылымының кандидаты Құрабай Бажан Айтынбайұлына бастауға рұқсат етіңіз. Қайырлы күн, құрметті конференция қатысушы қонақтар, біздің ұстаздар, жеңісті болды. Және бізді осы конференцияға қатысып отырған онлайн көптеген әріптестер бар, сай әріптестер. Бәрі білесіздер, ертең 12 май бүкіл дүниежүзілік мерекелер күні екен белгіленді. Сондықтан соған байланысты біздің Талғар жоғары медицина колледжінде бүгін қазіргі заман талабына сай өзекті мәселе жүрек қан тамырлар аурулары мәселесі бойынша бүгін үлкен республикалық конференция өтейін деп отыр. Сол конференцияда осы аурудың ашылмай жүрген көптеген бағыттары бар. Соған бағыт пен бағдар беретін үлкен конференция жасады деп отырмыз. Бәрімізге мына қатысушылар бар. Ақ жолды конференцияны жақсы өткізіп, менің студенттеріме және де басқа да үшін де қатысып отырған басқа да республикадағы студенттердің барлығына биіктен көңіліме тілектеспін. Ертеңгі мерекеміз құтты болсын келе жатқан. Бұл мереке адам жанының арашасы тек қана дәрігерлер есептен болмайды. Адам жанының арашасы 80% осы мейірбикелердің еңбегі. Сондықтан барлық осы мейірбикелерді бүкіл дүниежүзіндегі жер бетіндегі мейірбикенің бәрін ертең келе жатқан мерекелерімізбен құттықтаймын. Мерекеден мерекеге жетіңіздер. Денсаулық ең бірінші сол мейірбикенің өзіне керек, содан кейін барып науқасқа керек. Неге мейірбике осы жаңағы емдеуші адам дәрігер денсаулығы болмай науқас емдеуші сіздердің бәлдеріңізге денсаулық тілеймін. Бірінші арғытай мына творчестволық осындай үлкен жаңағы ғылыми бағдарламамен артта табыстар тілеймін. Аман есен. Құрметті конференцияға қатысушы студенттер, ғылыми жетекшілер, біздің бүгінгі конференцияның әділқазы құрамы, ол біздің практикада жұмыс істейтін, именно медбике болып жұмыс істейтін Билібаева Қабылғаш Наурызбаева, главный администрация Талғар. Спасибо, Калина Ивановна. И по нашему бану Сарлая. Главный медсестра медицинского учреждения. Жюри было извне, с практики, только с одной целью, чтобы конференция прошла честно, открыто. Жанеди, артериал кипертензиамен. Жиі кездесумен қатар олар ауыр асқынуларға алып келеді. Олар бізде миокардит бактысы, инсульт, гипертониялық криздер. Осы мергерлік үрдісті дұрыс ұйымдастыру. Менің алған тақырыбым жедел коронарлық синдром кезіндегі алғашқы көмек. Жедел коронарлық синдром деп миокард инфарктісі немесе тұрақсыз стенокардия кезіндегі күмән туғызатын кез келген симптоматикалық немесе клиникалық көріністерді айтамыз. Өзектеріне келетін болсақ, соңғы жылдары жүрек ауруларына шалдыққандары қатары көбейіп бара жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұжымының айтуы бойынша статистикалық мәліметтерге сенетін болсақ, 17-18 миллионнан астам қаза табады осы жүрек ауруларынан. Және де ертеректе бұл сырқаттар көбінесе ересек адамдарда кездессе, Рүстем деген кісі. Бұл кісіден жүрек ауруларымен сұрай келе, ол кісінің клиникалық белгілеріне және де денсаулыққа қалай қарағанын, қашаннан басталғанын бәрін зерттеген болатын. Сонда қорытынды жасай келе, мен ол кісінің әсіресе ер кісілерде денсаулыққа деген немқұрайлығы басым екенін байқадым. Және де менің алғашқы көмек ретінде беретін ең бірінші кеңесім,
денсаулыққа немқұрайлы қарамау, емдегіне жүгіну, және де ауыр емес дегенше ауырмайтын жол іздеңіздер. Зерттеу және де қорытындыға келетін болса, жеке кандидаттық тобында студенттік Құсайын Әсемін, менің жетекшім Байрақынова Алуана тақырыбына. Ең алдымен менің тақырыбымды арттырып өтетін болсам, тақырыбым жүрек қан тамырлар жүйесінің заманауи диагностикасы. Тақырып өзектігіне сұқарды сұқылатын болса, қоғамдан бері айтып жатқанында жүрек қан тамырлар жүйесінің аурулары қазіргі таңда өзекті тақырыптардың бірі. Соған сәйкес оның диагностикасы да көңіл бөлетін, мән беретін тақырыптардың бірі болып табылады. Зерттеу мақсатына тоқталатын болсақ, жүрек қан тамырлар жүйесінің диагностикасын жүргізу барысын, жүрек қан тамырлар жүйесінің диагностикасында қолданылатын заманауи құрылғылар және де медицина әлеміндегі жүрек қан тамырлар жүйесінің диагностикасына байланысты ғылыми жаңалықтармен қамтылған түрі бар. Бірі пайдасын тигізгенімен екіншісінің зияны болуы әбден мүмкін. Ал өсімдік түрінен дайындалған емді қоспалардың жөні бөлек. Химиялық негіздегі дәрілердің нарықтағы бағасын шарықтаушы ережеті тұрған шағында құрамы табиғи негіздегі дәрілік өсімдіктермен үй жағдайында емдеу іс-шара жүргізу қолайлы бола бастады. 1000 теңге тұратын дәрі шарбағын дәл түрінде өсіптір деген халық мақалы даналығы бекер айтылмаған. Дәрі дәрмек жасау үстінде өсімдіктердің алатын рөлі аса зор. Соның ішінде жүрек қан тамырларына әсері жақсы өсімдіктерді зерттеп, сынақ жүргізіп, сауалнама алған болатынбыз. Сіздерге нәтижесімен таныстыруды жөн көрдік. Сауатсыздар ма, менің есімім Қасымхан Асылмай, Павлодар жоғары медициналық колледжінің 3-ші курс студентімін. Менің тақырыбым балалардағы жүрек ақаулары. Өзек тіліне келетін болсақ, жыл сайын Қазақстанда 2,5-2,800 балалар жүрек ақауымен дүниеге келеді. Қазақстан бойынша 2021 жылы 183 мың адам осы аурумен қайтыс болған. Бұл 2023 жылға қарағанда 12.18%-ға көп. 1000 тірі туылған нәрестеге шаққанда жетеуі 3-тен жүрек ақауымен өмірге келеді. Медикаментозная терапия наряду с руководством по лечению артериальной гипертонии у беременных женщин. Любое руководство только под... Расширить штат кардиологических отделений нужно сами для специалистов прикладного управления сельского отдела. Конечно, есть вопросы, безусловно, которые может решить только врач, на которые может ответить только врач. Оно в связи с тем, что врачи... ...жедель коронавирус синдром, если для гемеритета контроля. Регламент сақтауды сұрамын. Қазір 15 жыл бойы өзіміз жүрейіміз бағаларын салайды, бандарын салайды, жүрдіру беру үшін гранты, бірінші, екінші, үшінші орын, семейне қатысқан үшін сертификаттары. Осы жүріс орнында қазір бірнеше колледждер бізге мамандығын мақтанышы деген бейне роликтар жасаған еді. Бұл енді Әлем Азаматұлы Семей қаласы жоғары медициналық колледж Абай облысы. И третье место Саттар Сандуғаш Бердібекқызы, город Астана. Я надеюсь, вы все услышали ваши пожелания. Да, вам есть что сказать? Да. Уважаемые коллеги, я очень вам благодарна за то, что вы нашли в себе силы присутствовать на конференции, за то, что вы очень качественно, грамотно подошли к освещению этих всех вопросов, очень качественно смогли донести до нас, готовились, чувствуется профессионализм. Были некоторые сложности, моменты, не всегда вы улавливали суть происходящего в плане того, что необходимо было именно роль медсестры, сестринский процесс. Очень много было сказано про общенаучные достижения, очень много сказано про врачебные достижения, но приоритеты у нас остаются все.
канал. Это фельдшер, акушерка, медсестра. И в преддверии праздника Всемирного дня медицинской сестры хочу вас всех поздравить, пожелать здоровья, успехов, достичь тех высот карьерных, карьерного роста и всего, что вы себе сами пожелаете. Спасибо вам огромное. Я думаю, что мою конференцию вот этом 23-м году считаю работой удовлетворительной. Беру на себя такую функцию. Спасибо всем участникам. Я надеюсь, все вопросы, замечания, которые прозвучали, будут учтены в будущем нашими студентами при написании других работ, своих научных исследований, учитывая все вот эти предложения, которые были сделаны нашими уважаемыми представителями. Кстати, это ваши наставники, главные медсестры медицинских учреждений Алматинской области. Так что спасибо большое. Вам, участникам, огромное спасибо за вашу культуру. Тек қана жақсылық тілейміз сіздерге. Сіздеріңіз сау болсын.